Құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Шырын Жаңғабыл. Ақтөбеде 5 жасар бала терезеден құлап кетті. Жазатайым оқиға салдарынан ол сол жерде қаза тапты. Полиция департаментінің мәліметінше бала көп қабатты үйдің 7-ші қабатынан құлаған. Өңірде мұндай оқиға азаймай тұр. Тек осы жылдың басынан бері 7 жағдай тіркеліп, бір адам қайтыс болды. Сондықтан құқық қорғаушылар ата-аналарға сақтық шараларын ұмытпауға жеттігін ескертеді. Ал Атырауда өрт шыққан үйден 8 айлық сәби құтқарылды. Оқиға бүгін таңертең көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде болды. Құтқарушылар есік құлыптаулы болған соң автосат арқылы терезеден кіріп, сәбиді аман есен алып шықты. Қызметкерлер баланы тексеріп, алғашқы медициналық көмек көрсетті. Зардап шеккендер жоқ. Адам папилломасы вирусына қарсы вакцина болашақта ер балаларға да салынуы мүмкін. Бұл туралы Астанада өткен жатыр мойны обырымен күреске арналған форумда денсаулық сақтау министрінің орынбасары бас мемлекеттік санитариялық дәрігер Айжан Исмағамбетов айтты. Дегенмен әуелі 11 жастағы қыздарды иммундап, нәтижесін көрген соң шешім қабылдаймыз деді. Жыл сайын 2000-ға жуық жаңа жағдай тіркеледі. 600-ға жуық әйелдер өкінішке орай қайтыс болады. Қазіргі осы вакцинация әлемде 135 елдерінде тіркелген. Тиімділігін қарасақ, осы ВПЧ-нің таралуы 90%-ға төмендеді. Адам папилломасы вирусының 200-ге жуық түрі бар. Оның кемінде 13-і қатерлі ісіктің асқынуына әкеледі. Ал бұл аурудан сақтанудың жалғыз әдісі вакцина. Елімізде иммундау 42-те басталады. Швецияда адам папилломасы вирусына қарсы екпе 2008 жылдан бастап салынады. Біз бірінші кезекте қыздарға, кейіннен ер балаларды вакциналады. Қазір 20 жастан асқан адамдарды иммундап жатырмыз. Әрине басымдық қыздарға беріледі. Мұны ата-аналар түсіну керек. Оларды мейлінше қауіпті ауру жайлы ақпараттандырған жөн. Ресейде Гибралтар безгегі анықталды, сонымен бірге коронавирустың жаңа түрі тарап жатыр. Кесел АқШ, Ұлыбритания, Европа және Израильде де тіркелген. Жағдайды баяндау үшін бізбен тікелей байланысқа Мәскеудегі меншікті тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Қазақстанмен шекаралас Самара облысында карантиндік шектеулер енгізіле бастады. Өйткені шаруашылықтардың бірінде Гибралтар безгегі анықталған. Бактерия ет пен сүт арқылы тарауы мүмкін, сондықтан мамандар қауіпсіздік талаптарын сақтау керектігін ескертеді. Өйткені адамға да жұғу ықтимал. Бұл ауру түрі адамға жұққанда әрине ауыр түрде өтеді, буындарға кері әсер етеді. Бірақ статистика бойынша бұл індетті жұқтырғандардың 1-2% қайтыс болған, сондықтан белгілері байқалса бірден дәрігерге хабарлау керек. Жалпы ресейде флирт деп аталатын коронавирустың жаңа түрі тіркелді. Қазірдің өзінде 200-ден астам адам жұқтырып үлгерген. Басты белгілері омикронға ұқсас, яғни адамның бас айналып дене қызуы көтеріледі. Бұлшық еттер ауырады. Сонымен қатар иіс сезбеуі де мүмкін. Ал мамандар ресейдегі вакциналар бұл штамға да қарсы иммунитет қалыптастыра алады дейді. Әріптес. Рахмет, Индира. Өзгеде ақпарат, Ресей президенті елімізде өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысады. Бұл туралы Владимир Путин Петербург экономикалық форум аясында ірі халықаралық ақпараттық агенттіктердің басшыларымен кездесу барысында айтты, деп хабарлайды Қазинформ. Мұнда Путин жақында Астанаға барамыз, Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті және басқа да шаралар болады. Менің шақыртуым бар, әрине мен оны қолданамын деген. Әрі Қазақстан мен Ресейдің қарым-қатынастарын жоғары бағалып, достыққа сызат түсіретін еш себеп жоқ екенін мәлімдеген. Айта кетейік, Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті Астанада 3-4 шілде күндері өтеді. Биыл туризм саласында жалпы құны 246 миллиард теңгеге 148 жобаны аяқтау көзделіп отыр. Соның нәтижесінде 2500-ге жоқ жаңа жұмыс орны ашылып, 6000-дай туристік орын жасақталады. Қазір салаға жауапты министрлік әкімдіктерге туристік инфрақұрылым салу бойынша заңнамалық құзырет беру тетіктерін қарастырып жатыр. Фермерлерге өз жерінде агротуризммен айналысуға рұқсат беру көзделген. Бұл 10 000-нан астам ауыл тұрғынын қосымша еңбекпен қамтуға мүмкіндік береді. Былтырдың өзі 33 инфрақұрылымдық жоба іске асырылған. Жалпы сомасы 131 миллиард теңге. Оның арасында жаңағы жолдардың өзі 200 шақырымға дейін. Қазір мемлекеттің негізгі фокусы сол инфрақұрылымды дамыту және заңнамалық
деңгейде бір кәсіпкерлер үшін қолайлы жағдай жасау жұмысы жүріп жатыр. Осы арқылы біз инвесторларды көбірек тартуға үміттенеміз. Колумбияның Касанайя департаментіне алапат тасқыннан екі адам қаза тауып 4000-дай зардап шекті. Егістік алқаптарын су шайып, банан және папайя плантациялары жойылған. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше су апатына төпелеп жауған жаңбыр себеп. Синоптиктер алдағы күндері жауын әрі қарай жалғасып, дауыл соғатынын ескертіп отыр. Жамбылда әкімдік өкілдері қыруар қаржыны негізсіз жаратпақ болған. Қордай ауданының әкімдігі 700 миллион теңгені қажетсіз дүниеге жұмсауды жоспарлаған. Әуелі әкімдік 15 ауылға құбыр люктерін ауыстырамыз деген желеумен 67 миллион теңге бөлген. Ал мүлде халық қоныстанбаған жаңа ауданға саябақ салу үшін 100 миллион теңге аудармақ болыпты. Сондай Қордай су және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемелерінің жабдықтарын жаңартамыз деп 190 миллион теңгені жарата жаздаған. Тіпті әкімдікке қарамайтын полиция бөліміне 20 миллион теңгеге автокөлік алуды жоспарлапты. Іске аудан прокурорлары араласып, ақша аударымдарын тоқтатты. Павлодар облысында жергілікті фермер егіні жиналып, қара топырағы шығып жатқан алқапқа мал жайған ауыл бақташыларынан 7 миллион теңгеден астам ақша өндіріп алмақ болған. Жеке комиссия құрып, тәуелсіз сараптама жасатқан. Алайда оның құрамында ауылдық округ әкімі түгілі қарапайым маман болмаған. Тараптар мәселені қалай шешті? Тілшіміз айтсын. Осындай кісілер жоқ қазір, бақташылар дефицит. Біз аламызда оның үстіне штраф салады екенбіз. Ауыл малын бағатын қос бақташыға араша түсу үшін Павлодар ауданының Чернорецк ауылы ғана емес, көрші Қаракөл, Набережная ауылының да тұрғындары жиналды. Солар дабыл көтергендіктен аудандық полиция бастығы прокурорларға дейін келді. Себебі егіні жиналып, топырағы сүрлемге аударылған жерге мал жайды деген желеумен жергілікті фермер ауылдың екі азаматынан 7,5 миллион теңге қаржы өндіріп алмақ болған. Айыппұлдың көлемі 3 миллион, 2 миллион 300 мың теңге заңбайыпқа, госпошлин бар, не бар, соның бармен жалпы алғанда 3 миллион теңге айыппұл салды. Ал акті толтырғанда біз болған жоқпыз, ешқандай қол қойған жоқпыз. Алдымен учаскелік инспектор келіп, екі бақташқа 5 мың теңгеден айыппұл салған. Бұл өткен жылдың қараша айында болған, ал жақында сотқа шақыру келді. Пар жетіп қойған ғой, сол парға түсті деп баяғы. Ол білмейді өздері кімнің мал екенін. Мен малым ба, менікі емес па, өзің білмейді. Одыр мал жүрген болды, мал жүргенде сырттан штраф салып қойып отыр 4,5 миллион. Мәселеге аудан әкімі араласқан соң дау шешілді. Фермер райынан қайтып, ауылдастарына кеңшілік танытты. Сіздерге айтып отырмын, если сендер кіргізбесіңдер малдарды, мен нелерді алып сайым. Решение суда, значит, окончательного нету. Сотқа арыз түскенімен шешімі шықпай тұрып, фермер мен ауыл тұрғындары ортақ мәмілеге келді. Дәл бүгін екі тарапта риза болды деп ойлаймын. Жайылымдық жерлерге қатысты аймақта мәселе көп. Себебі шаруалар бастапқы бетте мал бағу үшін берілген алқаптарды уақыт өте келе егіншілік мақсатта пайдаланамыз деп құжат жасатып алады. Іле ауыл іргесінен егін салады, оған мал түседі, сөйтіп соттасу басталады. Шаруалар мен тұрғындар арасындағы бұндай дау Чернорецк ауылында алғаш рет бейбіт бітіммен аяқталды. Болат Аманбаев, Әділхан Мүтәлапов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар облысынан. Президенттің «Таза Қазақстан» жалпы ұлттық бастамасы аясында Аманат партиясы әр апта сайын ұйымдастырылатын «Таза бейсенбі» экологиялық акциясын бастады. Бүгін партияның 12 мың мүшесі мен жастар рухы жастар қанатының белсенділері республика бойынша аумақтарды тазалауға шықты. Астанада партия мүшелері заңсыз қоқыс алаңына айналған қараусыз учаскені ретке келтірді. Біз осы «Таза Қазақстан» жобасының аясында «Таза бейсенбі» акциясын бастап отырмыз. Мемлекет басшысы айтқандай, жалпы «Таза Қазақстан» бұл бір реттік акция емес. «Таза Қазақстан» идеясының артында бұл жалпы жаңа мәдениет жатыр. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай, осы көшедегі қоқыс тастаудан бастап, судың ысыраптығы, жалпы айналадағы экологияға тазалық пен қарау секілді үлкен ойлар жатыр. Қазірден бастап жерімізге деген, елге деген сүйіспеншілікті осы тазалықтан айналамызға жинақылықпен дұрыстап қараудан бастауымызға жетті.
Спорттан сүйінші хабар. Алматыда басталған велоспорттан Азия чемпионатында Қазақстан қоржына алғашқы алтын медаль түсті. Сайыстың бірінші күнде аралас командалар арасында эстафета өтті. Командалық жарыста ерлер мен әйелдері 40 шақырымдан бақсынады. Қазақстандық команда ташылды 51 минутта жүріп өтіп, үздік болды. Ал екінші орын Өзбекстанға бұйырса, үштікті Гонконгтан келген велошабандоздар қорытындылады. Турнирге Азияның 28 елінен 600-ден астам спортшы қатысып жатыр. Дода 12-ші маусымға дейін жалғасады. Азия біріншілігінің төрешілері алғашқы конгресстен кейін бригада төрешілерді анықталады. Бұл бригаданың бізде қазір Гонконг мемлекетінің төрешілері жарысты өткізіп жатыр. Было несложно, в принципе, трасса. Біз алдын ала жарыс жолағымен танысып алмадық, десек те тас жолда жүріп өту қиын болған жоқ. Мен қанша көрші мемлекетте тұрсам да Қазақстанға алғаш келіп тұрмын. Мұндағы табиғат жалпы шараның ұйымдастырылуы көңілден шығып жатыр. Қазақстандық ғалымдар көшпенділер ойына қатысатын спортшылар мен жылқылардың жағдайын зерттеуге кірісті. Бұл мақсатта екі арнайы ғылыми топ құрылған. Құрамына жетекші ғалымдар, ветеринарлар, биологтар, генетиктер, сондай-ақ спорттық психология және медицина мамандары кірді. Қазір олар көкпар, теңгелу, аударыспақ, жамбы ату, дәстүрлі садақ ату спортшыларының құрама командалармен жұмыс істеп жатыр. Зерттеу және бақылау жұмыстары жарыс басталғанға дейін жүргізіледі. Яғни ғылыми тұрғыда да зерттеулер жүргізіліп жатыр, сондықтан бұның барлығы дайындыққа, ары қарай шыңдауына, жақсы көрсеткіш көрсетуіне үлкен әсерін тигізеді деп ойлаймыз. Қазақстандық дзюдошыларға Париж олимпиадасының 8 жолдамасы бұйырды. Осылайша лицензия саны 66-ға жетті. Яғни қазір ұлттық құрама атлеттері спорттың 20 түрінен квота иеленді. Франциядағы байрақты бәсекеде татами шеберлері 7 салмақта жүлдеге таласады. Әйелдер 2, ерлер 5 салмақ дәрежесі бойынша белдеспек. Одан бөлек аралас командалық сында бақ сынайды. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше, әрі қарай ауа райы мәліметі. Армыстар студияда Аяжан Баубекқызы 7-ші маусым жұмаға арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде найзағай ойнап жаңбыр жауат, Петропавлда күндіз 22, түнде 16 градус жылы. Қостанайда күндіз плюс 27, түнде плюс 18, Көкшетау мен Павлодарда күндіз 2 аймақтада 0-ден 24, түнде 18-17 градус жоғары болады. Орталықта жауын шашын термометр бағаны Қарағандыда күндіз плюс 23, түнде плюс 15 градусты, Жезқазғанда күндіз 30, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Шығыста ауарайы құбылмалы, Өскеменде күндіз 29, түнде 17, Семейде күндіз 28, түнде 16 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ашық, Оралда жаңбыр, ауа температурасы Орал мен Атырауда күндіз 32 градус ыстық, түнде 21-22 градус нөлден жоғары. Ақтөбеде күндіз плюс 34, түнде плюс 20, Ақтауда ауа температурасы түнде 21, күндіз 26 градусқа дейін көтеріледі. Оңтүстікте күн құбылмалы, Талдықорған мен Қонаевта күндіз 32-33 градус ыстық, түнде Талдықорғанда 14, Қонаевта 15 градус жылы. Сынап бағанасы Қызылорда мен Түркістанда күндіз 35-36, түнде 20-21 градус жылыны көрсетсе, Таразда түнде 15, күндіз 32 градусқа дейін көтеріледі. Шымкентте күн ашық, Алматыда көшпелі бұлт шығады, күндіз 34-31, түнде 17 градус жылы болады. Елордамызда жаңбыр, ауа температурасы түнде 17, күндіз 24 градусқа дейін жылынады. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.